Қайырлы кеш, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Бақытгүл Қази, Сурдау аудармашы Жандос Әділов. Бүгін көретіндеріңіз. Қаланың әлеуметтік экономикалық жағдайы жақсарып келеді. Семей облыстағы аудандар мен қалалар арасында 5-ші орында. Аймағымызда алтын өндіру көлемі артпақ. Әуезов кентінде Бақыршықтау кен өндіру кәсіпорны іске қосылды. Менің отаным Қазақстан. Облысымыздың жас өлкетанушылары мен туристері Абай жерінде болды. Қазақстанда 50 мыңға жуық шетелдік азамат жұмыс істеп жатыр. Олардың басым бөлігі Ресей, Беларусь, Қырғызстан, Тәжікстан елдерінен келген. Мәжілісте Евразиялық экономикалық одаққа мүше елдер арасындағы келісімді ратификациялау жөнінде заң мақұлданды. Бұл құжатқа сәйкес өндірістегі жазатайым оқиғаларды қол қойған мемлекет мамандары бірлесіп тергейді. Яғни қандай да бір жағдай болса, жұмыс беруші тиісті акт толтырып, оның көшірмесін жұмысшының еліне міндетті түрде жіберуі тиіс. Келісімді ратификациялау, еңбекші мигранттардың евразиялық экономикалық қоғамдастық шеңберіндегі мемлекеттерді олардың еңбек қызметін жүзеге асыру кезіндегі ұшыраған өндірістегі жазатайым оқиғаларды тергеп тексеру тәртібін реттеуге көмектеседі. 6-шы шақырылған парламент мәжілісінің 3-ші сессиясының соңғы жалпы отырысы. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин айтуынша, бұл сессия елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың мәжілісінің алдында қойған маңызды міндеттері мен тапсырмаларын орындауға арналды. Ең бастысы, президентіміз парламентте өзінің 5 әлеуметтік бастамасын жариялаған болатын. Сондықтан осы бастамалардың сапалы заңдармен қамтамасыз ету біздің депутаттарымыздың бұл сессиядағы негізгі міндеттерінің бірі болды, дейді мәжіліс төрағасы. Осы кезде Палата қарауында 128 заң жобасы болып, оның 91-і мақұлданып, Сенатқа жолданған. Өңір жаңалықтары. Ағымдағы жылдың 5 айдың қорытындысы бойынша облысымыздағы аудандар мен қалалар арасында әлеуметтік экономикалық көрсеткіштер негізінде Семей 5-ші орында. Бұл туралы қала әкімі Ермак Сәлімов журналистермен болған кездесуде айтты. Ауыл шаруашылығындағы жалпы өнім көлемі 6,12 миллиард теңге. Шағын және орта кәсіпкерлік субъектілер саны 20466 бірлікті құраған. 30%-дан аса белсенді қала тұрғындары осы салада еңбек етеді. Бөлшек тауар айналымының көлемі 4,2%-ға артып, 79 миллиард теңгеге жеткен. Тұрғындар арасында жаппай кәсіпкерлікпен нәтижелі жұмыспен қамту бағдарламасын дамыту бойынша шаралар жалғасуда. Биыл жобаға өзін-өзі қамтыған және жұмыссыз 10 мың адам қатысады деп жоспарланған. Үстіміздегі жылдың қаңтар-мамыр айлары аралығында қаламызға 26 миллиард теңге инвестиция тартылған. Если говорить о динамике, өсу деңгей туралы айтсақ, 2016-2018 жылдар аралығында қаланың 13 бағыт бойынша әлеуметтік экономикалық дамуы қарқынды болды. Облыстағы қалалар мен аудандардың арасында шаһарымыз 2016 жылы 10-ші орын алса, былтыр 7-ші орынға табан тіреді. Ал биыл қаңтар мен мамыр айлары аралығындағы көрсеткіштер бойынша 5-ші орындамыз. Осы даму қарқынын сақтап қалсақ дейміз. Алтын жаңару еліміздің индустриалды картасында жаңа заманауи өндіріс нысаны пайда болды. Шығыс Қазақстан облысы Жарма ауданына қарасты Әуезов кентінде Бақыршық тау-кен өндіру кәсіпорны салтанатты түрде іске қосылды. Кен байыту кешенінің ашылуына Полиметал акционерлік қоғамының бас директоры Виталий Несис, облыс әкімінің орынбасары Серік Ақтанов, жергілікті атқарушы билік өкілдері мен компания қызметкерлері қатысты. Бақыршық тау-кен өндіру кәсіпорнының ресми түрде ашылуы Полиметал акционерлік қоғамының қызметкерлері үшін айтулы мереке болды. Өйткені қысқа мерзім ішінде ауқымды жұмыс атқарылып, нәтижесінде кен байыту кешені салтанатты түрде ашылды. Оның қуаты жылына 2 миллион тонна кен өндіруге жетеді. Жобаны жүзеге асыруға салынған жалпы инвестиция мөлшері күрделі жөндеу жұмыстарын қоса есептегенде 400 миллион долларды құрайды. Полиметал работает в Казахстане. Полиметалдың Қазақстанда жұмыс жасағанына 10 жыл болды. Сондықтан біз үшін, яғни инвесторлар үшін бұл елде жұмыс жасау өте қолайлы. Мәдениеті жақын. Сондықтан да ісімізді жалғастырып, әлі ондаған жылдар бойы жұмыс жасаймыз деген ниеттеміз. Жаңа өндіріс орнының іске қосылуы өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуына оң ықпал етпек. Полиметал компаниясы қызмет жасаған 4 жылда барлық деңгейдегі бюджетті 4,5 миллиард салық түсімдерімен қамтамасыз етті. Ағымдағы жылы Бақыршық кен өндіру кәсіпорны облыс пен өңірдің инфрақұрылымын дамытуға 851 миллион теңге салуды жоспарлауда.
Мы знаем, что сегодня компания... Біз полиметал компаниясының бизнесті әлеуметтік жауапкершілігіне қатысатынын білеміз. Инвестицияның салынуымен тау-кен байыту кешенінің іске қосылуы Жарма ауданымен қатар жалпы облыстың дамуына үлкен үлес қосады деген ойдамыз. Тек биылдың өзіне 120 миллион теңгенің меморандумына қол қойдық. Бүгінде ол меморандум орындалып жатыр. Олар өз қаржыларына Бақшықтағы балабақша мен Әуезов кентіндегі амбулаторияны жөндеп берді. Ауданымыз үшін көптеген игі істер жасауда. Тау-кен байыту кешенінде орнатылған қондырғылар алтын кенін өңдеу технологиясы бойынша заманауи талаптарға сай. Жүйе толықтай автоматтандырылғандықтан операторлар барлық жұмыстың барысын басқара алады. Практически все основное технологическое. Барлық негізгі технологиялық қондырғылар ортақ басқару жүйесіне толықтай біріктірілген. Яғни оператор жұмыс орында отырып көре алады. Кез келген технологиялық бірлік параметрлерін бақылап, олардың мәнін өзгерте алады. Айта кетерлігі, Бақыршықтағы кен асыл металды қазып алудағы өте күрделі технологиясымен ерекшеленеді. Соған қарамастан полиметал жетекші алтын өндіруші компаниясы алдағы уақытта жоба қуатына жетіп, жылына 10 тонна алтын өндіруге ниетті. Эльмира Жүсінбекқызы, Мерей Жақманов, Семей телеарнасы. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласын жүзеге асыру мақсатында облысымызда «Менің отаным Қазақстан» жобасы жүзеге асырылуда. Осының аясында облыстық білім басқармасы дарын орталығымен бірлесіп, жас өлкетанушылар мен туристердің форумын ұйымдастырды. Шара жоспарына сәйкес олар Марқакөл, Қатонқарағай өңірінде болып, Берел қорғанындағы археологиялық қазба жұмыстарымен танысты. Сондай-ақ Зайсан ауданындағы Шілікті патша қорғанын, Ұлан ауданындағы Абылай кит бекінісін тамашалады. Жас өлкетанушылар таяуда Семей қаласының көрікті жерлері мен Абай өңіріндегі киелі орындарында болып қайтты. Жас өлкетанушылар мен туристердің слетына облыстағы жалпы білім беретін 130-дан астам мектептің 8-10 сынып оқушылары қатысуды. Олар алдымен Семей қаласындағы Абай қорық мұражайында болды. Мұнда жеткіншектер ұлы ақынның өмірі мен шығармашылығына қатысты құнды деректермен танысты. Экскурсияға қатысушылар Алаш арыстары мұражайында да Алашорда үкіметі мен ұлт зиялылары туралы тарихи деректерге қанықты. Сондай-ақ Достоевский мұражайында да жазушының Семейде жазылған шығармалар туралы мағлұматтар алды. Оқушылар сапар барысында өлімнен де күшті ескерткішін тамашалап, түйе мойна қаралы, биологиялық орталық және Святой Ключ елді мекенінде болды. Слеттің негізгі мақсаты жас өлкетанушылар мен балалардың туризмін дамыту, балаларды экологиялық білімге тарту, сонымен қатар балалардың өлкетану бойынша Шығыс Қазақстан облысының киелі жерлерін тарихи мәдени орындарын зерттеу бойынша білімдерін кеңейту. Бұдан кейін оқушылар ұлы Абай Шәкәрім Мұхтар дүниеге келген киелі өңірдің өткен мен тарихи орындарымен танысты. Сапар барысында олар ұлылар мекеніндегі Күшікбай асуы, еңлікке бекескерткіші мен Абай Құнанбаевтың мұражай үйі Абай Шәкәрім мемориалдық кешенін аралап көрді. Слетқа қатысқандағы мақсатым өз елімнің туған жерімді, яғни Шығыс Қазақстанның Байтақ өлкесі мен ондағы бар тарихи мәдени ескерткіштермен жалпы танысу болатын. Мен бұл слетқа бүгін біз 5 күн бойы қатысып келеміз. Бұл слеттан алған әсерім өте керемет, әртүрлі жерлерге бардық. Ұйымдастырушылар облыстық форум арқылы жас өлкетанушылардың экологиялық білімге деген қызығушылығы мен туристік дағдылары артат деген сенімде. Сондай-ақ оқушылар киелі жерлер мен қазба орындары бойынша білімдерін толықтырды. Ырысқұл Мадвасова, Ернұр Қалелов, Семей телеарнасы. Семейде үшінші күн суға кеткен әйел адам іздестірілуде. Құтқарушылардың айтуынша оқиға 24 маусым күні болған. 42 жасар әйел адам Бобровка саяжайы Алқабы ауданында белгіленбеген жерде суға түскен. Оның жанында достары болған, алайда ешқайсы көмектесе алмаған. Төтенше жағдайлар басқармасы қызметкерлерінің мәліметінше бұл жыл басынан бері суға кеткен үшінші адам. Ағымдағы жылы екі адам тілсіз жаудың құрбаны болған. Олардың арасында бала жоқ. Суға кеткен әйел адамды іздестіру жұмыстары жалғасуда. Өзгеде жаңалықтар, отбасы орталығы қоғамдық қоры өңіріндегі тұрғындардың репродуктивті денсаулығын мәселесі бойынша әлеуметтік зерттеу жасау жөнінде бастама көтерді. Мұның себебі халықтың басым бөлігі әсіресе ауыл тұрғындары ұрпақты болуды
ұрпақты болуда денсаулығына дұрыс қарау ережелерін білмейді. Оның салдары қажетсіз жүктілік пен беделікке апарып соқтырады. Қала әкімінің орынбасары Надежда Шарованың төрағалығымен өткен кездесуде әлеуметтік зерттеулердің нәтижелері жарияланып, талданған болатын. Толығырақ келесі бейне материалда. Репродуктивті денсаулық адамның толымды ұрпақ туғызуға қабілетін көрсететін денсаулығы, ал ерте жүктілік қалаусыз балалар мен бедеуліктің көрсеткіші. Бұл мәселелердің барлығы тұрғындардың ұрпақ денсаулығын қалай сақтауды білмегендігінің салдары. Ауылдық жерлерде болған отбасы орталығы қорының өкілдері осындай қорытынды жасады. Бұл мәселені анықтауда тәуелсіз сарапшылар тарапынан жан-жақты әлеуметтік зерттеу жасалды. Соның бірі балаларды тәрбиелеуге қатысты болды. Ата-анасы мен 70,7% тәрбиеленеді. Толық емес отбасы бар. Бұдан кейін анасы, әкесі, атасы, апасы бар отбасылар бар. Қазірде 18 жасқа дейін тәрбиеленгендердің жағдайы сіздің қаншалықты көңіліңізден шығады. Біз жас ерекшелігі бойынша саралап көрдік. Толықтай қанағаттанғандар 24 жасқа дейінгілер, 35 жасқа жеткенде орта жастағы адамдардың 11%-ның тәрбиелеріне көңілдері толмайды. Сарапшылар сауалнамаға қатысушылардың ұрпақты болуын білу мақсатында облыстың 30-дан астам мектебінде болған. 14 пен 17 жас аралығында сауалнамаға қатысқан 864 жас ешқашан ондай тексеруден өтпегендігін айтады. Бұл факт жас өспірімдердің міндетті түрде медициналық тексеруге жататындығын айтқан дәрігерлердің сөзіне қайшы келеді. Нөмір 3-ші емхананың бас дәрігері Найля Әлменеваның айтуынша, дәрігерлер бұл мәселені өздігінен шеше алмағандықтан оған қоғамның көмегі қажет. Вот сама проблема поднятая, она очень... Көтерілген мәселе бүгінде өте өзекті. Себебі күн сайын жастар бізге келіп тіркеледі. Бірақ бірнеше жыныстық жолмен берілетін ауруы бар екен айтуға ұялып жасырады. Артынан дәрігерлерді кінәлайды. Олар дұрыс диагноз қоймады дейді. Соңында медицина қызметкерлерін кінәлетеді. Нормативті құқықтық актілері бүгінгі күні тұтынушыға ғана бағытталған. Ол іс жүзінде еш нәрсеге жауапты емес. Біз биылдан бастап аяғы ауыр әйелдер 12 аптада есепке тұрмаса жәрдемақыдан айыру туралы ұсыныс жасадық. Жыныстық тәрбие туралы тақырыпты талқылай келе қатысушылар ақпараттандыру жұмыстарын күшейту керек деген ортақ пікірге келді. Финляндия, Голландияда 4 жастағы балаларға арналған барлық анықта жетік жазылған қандайда бір энциклопедия кітап бар. Сол арқылы мектепке дейінгі жыныстық мәдениет қалыптасады. Ал бізде өкінішке орай бұның барлығы жабулы күйде. Ол туралы жоғары сыныптарға барғанда байқап айта бастаймыз. Ол кезде кеш болады. Айта кетерлігі, жастар денсаулығын сақтауға қатысты мұндай әлеуметтік зерттеулер алғаш рет өткізілді. Сауалнама қорытындысы бойынша ұсыныстар мектептерде ақпараттандыру жұмыстарын бірлесе жүргізу үшін отбасы істері бойынша комиссия мен демографиялық комиссия мүшелеріне, денсаулық сақтау саласы мен қоғам өкілдеріне жолданады. Бақытгүл Қазес, Ернұр Қалелов, Семей телеарнасы. Бүгінге айтарымыз осы. Жағымды жаңалықтар легінде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.